Арайлы алтын таңды ұлттық арнамен таңшолпанмен бірге қарсы алып отырған барша көрерменге тағы да қайырлы таң дейміз. Бүгінгі күндеріңіз тек қана сәттілік пен жақсылыққа толы болсын. Аптаның басын қалай бастасаң, аптаның соңына дейін сондай көңіл күймен боласың деген де бір тәмсіл бар екен. Ендеше бүгінгі күнді жақсылап атқару тек өздеріңіздің қолдарыңызда. Біз тек қана сәттілік тілейміз. Иә, басталған жұмыс аптасы жемісті де жеңісті болсын, қымбатты ағайын. Біз өздеріңізбен Астана студиясы бүгінге аман есен болыңыздар деп айтқымыз келеді. Иә, арасында да еліміздің басты арнасы Қазақстан ұлттық телеарнасын күнделікті таңдап, бізбен бірге дүйсенбінің таңын атырған әр көрерменнің шаңырағына бақ келсін және ол баянды болсын деген тілек айтқым келеді. Сіздермен болған әріптестерім Гүлнұр, Жауын және мен Баян Бақкелді, сондай-ақ Таңшолпанның шығармашылық және техникалық ұжымы. Сіздердің шаңырақтарыңыздың шаттығы болуын барлығымыз шын жүректен тілейміз. Енді сөз тізгінін Алматыдағы әріптестерімізге тапсырамыз. Бізбен бірге болыңыздар. Алматы. Ерік, Маржан. Тікелей эфирде Таңшолпанды ары қарай Алматы студиясынан жалғастырамыз. Қатарымызға жаңадан қосылып жатқан көрермендер болса, тағы да қайырлы таң. Бүгінгі біздің құрметті қонақтарымыз жебе тобының жігіттері Ізбасар, Аян, Данияр. Уағалейкум ассалам, қош келдіңіздер. Қайырлы таң, қош келдіңіздер. Енді жебе тобы алғашқыда квартет еді, одан кейін трио болды, ең соңында дуэт болып қалды, иә. Одан кейін бір тарап енді қайтадан жаңа құрам емес, енді бұрынғы алғашқы құраммен топты құрып жатыр екенсіздер. Сол жайында кеңірек айтып өтсеңіздер. Біз туралы кітап жазса болады. Расында да, оқиға көп. Енді бекен өз біледі ғой, кезінде жаңадан құрылған кезде біз төрт жігіт болып құрылды. Енді ол өйткені жұмыс бізге қатты қызуға түскен жоқ, өйткені бірінші құрылып келген кезіміз төрт жігіт болды. Кейіннен енді продюсермен жұмыс жасайтын кезде Көркем деген жігіт болған қасымызда, ол енді жеке өзінің шығармашылығымен кетті де. Негізгі құрам бізде трио болып қалғанбыз. 2008-ден бастап жұмыс жасап 2013-ке дейін гастрольдерде жүрдік, көп деген жерлерді аралап келе жатып, енді жанұялық жағдайлармен деп айтады ғой енді достар, енді өздерінің жеке бір жұмыстарымен кетіп 2013-те сондай жағдай болды бізде. Жан жаққа тарау деген. Тарау дегенде енді бір достығымыз ажыраған жоқ, осы уақытқа дейін бірге болдық. Иә, бірге енді достығымыз әрине енді араласып жүрдік. Енді тарап кетті деген мағына болмаса, енді қайтадан бас қосып еңбек етіп жатқандарыңызға қанша уақыт болды өзі? Екі айдың көлемі болып қалды. Жұмыс бастады. Қазір және бір жақсы ән жазылды, иә? Жаңа ән, Мұңлы қыз деген. Бұл әнді бүгін Таңшолпанда орындайсыздар, иә? Сол ән жайында айтып өтсеңіздер. Енді ол жаңағы Мұңлы қыз деген негізі шетел әні. Сөзі Ақберен Елгезек деген ағамыздікі. Өңдеуін барлығын өзіңіз жасадыңыз? Өзім жасадым, иә. Осы шынды айтып кетер жаңалық, бізде негізінде қазір жалпы студия. Енді қазір әрсін ең арман студиялар, барлық қазір өңдеу студияларымыз бәрі өзімізден шығады. Қазір үлкен-үлкен жақсы-жақсы аппараттар дейді. Сондай көп заттар алып жатырмыз. Енді біздің бұған үлкен қолдау көрсетіп отқан, біз үшеуіміздің ешқандай ақша шығып отқан жоқ қазір. Біздің қолдаушымыз, демеушіміз, продюсеріміз Дінмұхамед Серікұл ағамыздың қолдауымен сондай үлкен іс бастап жатырмыз. Қазір үлкен студия ашып жатырмыз. Жарын жоқ деп айтып отырмыз, сондай алып жатырмыз. Тазалаушы, өңдеуші дейді. Комплект дейді. Біздің ең топта енді үлкен біздің әндерімізге жауапты не біз Аян. Аян, сіздің ән өңдейтініңізді мен осы уақытқа дейін шыны керек білмеппін. Білдіртпейді. Ішімге айтпағам ғой. Біраз әншілерге де иә, жасадым, иә, жасап жатырмын. Біраз өнер адамдарына да ән жазып аранжировкасын жасап жүрген жігіт болды. Енді қазір тек өзімізге ғана сенемін. Енді сіз келісімшарт сондай дейсіз ба? Келісімшарт сондай. Жебе тобын танытқан әндер «Сені ойладым», «Сүн мені», «Солмайтын гүлім», «Іздесең мені». Ал енді жаңа әндер жазылып жатыр ма? Жаңа әнді «Бісміля» деп енді бір екі әнді жазып бітірдік, енді осы бір екі айдың ішіне. Енді біздің алауға мақсатымыз айына үш әннен шығарып отырсақ па деген ойдамыз. Ән шығатын фабрика. Байқаңыздар енді, бірақ саны көп болып. Сапасы бұл. Ожағына да қараймыз, әрине. Енді дұрыс айтасын. Енді экраннан түс кетіп қасақты, өнерден түс кеткен жоқ, өйткені жан жақтан білеміз қазір енді.
оңды солды білетін жағдайға да келдік қой. Өйткені қанша жыл қазір 10 жылдан асып кетті мысалы. Тәжірибе бар. Тәжірибе бар деп айтуға болады. Енді жаңа ғана Маржан атап өткен кезінде хит болған әндеріңіз бар ғой, Жебе тобының. Соны жаңартып, жаңғыртып, қайтадан жазу жоспарда бар шығар. Осы сұраққа Данияр жауап берсінші. Сіздер екеуіңіз Даниярға сөз бермей жатырсыз. Шешінде отыр. Енді ол әндер жаңартып деген ондай ой жоқ негізі. Ностальгия болып қаса дұрыс қой. Біз енді жаңағыдай дауысымыз өзгеріп, не болмаса бір 40-тан асқан жағдай болса, онда жаңғырту ол болар еді дейсің. Біздің жұмыс болады. Бірақ енді ол әндер қазір әлі жаңғыруда. Сол қалпында орындап жүр. Енді халықтың құлағында әлі қалды. Біз енді мақсатымыз енді Құдай қаласа жаңа елестер дейсің. Көктем Құдай қаласа қардан аман шықсақ қысылдан. Иә. Көктем мезгілінде енді біз гастрольге кетсек деген ойдамыз. Оған дейін енді Құдай қалап бір бейнебаяндарымызды жаңа айтып отырдық қой енді. Айына бір үш әнімізді шығарып шығарып тоқтамай жіберіп отырсақ. Жоспар көп былай айтқанда. Халықты сағындық. Димаш ағамыз аман болса жоспар көп, жұмыс көп. Жебе тобы енді дуэт болған кезде Ізбасар өзіңізді көгілдір экраннан көріп жүрдік. Ал Аян мен Данияр шыны керек назардан тыс қалып қойды. Көрінбей кетті. Сол уақыт аралығында сіздер немен айналыстыңыздар, қайда болдыңыздар? Осы жайында біраз айтып берсеңіздер. Маған келсек жаңа айтып отыр ғой, мен студиямен кетіп қалдым. Ән жазумен, аранжировка дейді ғой, былай айтқанда орысшасы. Сол ән өңдеумен кетіп қалдым. 5 жылдай уақыт өтті. Бірақ әнді жазып жүрдім. Әшке келгеннен көре берсең. Ән жазып жүрдім, бірақ көп уақытым сол студияда өтті. 5 жыл қалай өтіп кеткенін білмей қалдым. Жеке ән жаздырмадыңыз, иә? Жеке ән жаздырдым, бірақ жарыққа шықты, бірақ дұрыстап таратпадым. Бірақ енді өнерден қатты алыстамай. Иә, өнерден алыстамай. Енді жаңағы айтып кетейін, дуэт болып қалдық қой, қасымда деген Асылжан деген ініміз болды. Ол да қазір өзіміздің проектімізде, ол жеке әнші болып қалды. Біз енді старый состав деп қойды, орысша айтқанда өзіміздің бұрынғы құрам. Иә, сол құраммен қалдық. Енді жаңа інішек өзіміздің продакшн деп жатырмыз, қазір үлкен болған шығар. Інжу бар бізде әнші, соң Асылжанды жеке әнші болды. Енді жебе тұрыосы болып өзіміз. Жақсы, енді алдында қойылған сұраққа дәке сіз жауап берсеңіз. Енді мен топтан кеттім, иә, мысалы мен өзім араласпай кеттім десе. Жоқ, жаңағыдай өнерден алыстамадық бізде, мен де. Өзімнің жеке кәсіптерім болды. Сонымен жаңа айттық қой, басында кішкене бір демалыс, бір үзінді болды да, пауза болды. Жеке кәсіп дегенде бизнеспен айналыстыңыз ба? Иә, иә, кішігірім бір өзімнің бизнесім болды, кәсіптерім болды. Сосын жігіттер болып өзіміз жиналып, Димаш аға бәріміз жиналып, әй, жебе тобының 5 жыл еңбегін құр зая кетірмейік, нүктесін қояйық деп шештік. Енді Құдай қаласа алда күтесіздер, енді жақсы шығалықтарды. Сол 5 жылдың ішінде экранда көрінбесек те, бірақ бірге ұжымда жүрдік бәріміз. Бір той тамағы, бір отырмыз. Біз ұрысып кетті деп ойлайды көбісі, 5 жылдың ішінде балалармен араласасыңдар ма, не болмаса ұрысып қалдыңдар ма, жоқ. Біз өмірдің өзінде бір өмірдің өзінде біз көршіміз. Қарасықтар ұрыспайды ғой, біз көрші болып тұрамыз. Құдай қаласқан көршіміз, ақ көршіміз. Енді топтың қайттан құрылғанына 2 айдай уақыт болып қалды деп отырсыздар. Топ ғұмырлы болсын дейміз. Сарап кетпеңіздер енді. Осы орайда бір сұрақ туындайды. Топтың ғұмырлы болуы неге байланысты, кімге байланысты? Бірінші ауызбіршілік. Ең бастысы. Иә, ауызбіршілік болса бәрі дұрыс болады деп ойлаймын мен негізі. Бұл жерде қай жүзсің, қай елсің байланысты. Ескі жау, атыспаққа жақсы ғой, әйтеуір біріміз мінезіміз білімізді қанша жыл болды. Жалпы бірақ енді бір бірімізге деген түсініспеншілік, енді ортамызда Данияр үлкен жігіт қой, жасы енді қарымыз ғой, ақсақалымыз деп сыйлаймыз кішкене. Енді білмеймін, енді 90-92 береді ғой маған. Бейнебаян түсіретін әндеріңізді таңдадыңыздар ма? Жаңағы негізінде ойымыз жаңағы Құдай қаласа осы қазір бағдарламаның соңында орындаймыз. Мұңлы қыз деген осы әнге бір жақсы бір махаббат жайында бір халыққа деген бір түсінікті қылып кішкене бір бейнебаян жасасақ деген ойдамыз. Енді бірақ әлі де әндер шығып жатыр қазір, арасынан таңдап көрерміз. Құдай қаласа бұл мұңлы қыз әнін өз басым тыңдадым. Тыңдадыңыз ба? Өте мұңлы екен, аты заты өте мұңлы. Неліктен бұндай әнді таңдап алдыңыздар? Енді сәті кеп қалды. Өйткені бұл әнді жазатын кезде айына кезде машинада тыңдап келеді ғой, көлікте тыңдап келе жаттық та бірден кәдімгі жүрекке сіңді болып ұнап қалды. Аян бізге айтқан да жоқ, Аян өңдеу жа аранжировкасын уже жасап дайындап мына жігітке қараңдар, уже мен бастап қойдым әнді айтайық деп.
Өзімізге донат енді. Бұлар да ғашық болды, продюсер біз ғашық болды. Енді шығарған әндеріміз құдай қаласа халыққа ұнап жатса, мысалы бір 10 ән шығарсақ, сол бір 10 әннің бір әні шығар деген бір үміттеміз. Бұл шетелдің әні деп отырсыздар. Шетелдің әні. Осы үрдіс жалғаса бере ме, шетелден ала бересіздер әлде қалай болады? Елден қалмайық дегенбіз. Жоқ. Қазір көптеген композитор жігіттеріміз жұмыс жасаудамыз. Қазір ана Абзал бауымыз, фамилиясын ұмытып қалдым. Абзал деп өзіміз әншек. Жаңа Мейрамбек ағамызбен қазір Ернар Айдардың дуэтін жазған, қазір соңғы шыққан жаңа әндері. Одан кейін қандай әндері? Ернар Айдардың көп әндерінің авторлары қазір. Сол жас жігітпен жұмыс жасап жатырмыз қазір. 2-3 әнін алдық жаңадан. Ол әнді шығады бұл бұйырса. Құдай қаласа. Енді топты танымал ететін хит әндер деп айтады ғой негізінде. Бірақ айту керек, мысалы атап өту керек, хит әндердің сөзі ақсандап жатады, иә? Иә, бізді жаңағы айтып отырып Ақберен ағамызды, ол кісі білесіздер. Қазаққа белгілі ақын, сөзге жақсы мән береді. Сол кісіге жаздырдық, әлі де болашақта сол кісімен жұмыс істейміз деген ойдамыз. Бірігіп жұмыс жасаған дұрыс деп ойлаймын, өйткені әр әншінің, болмаса әр топтың өзінің бір ұжымдас ән шығаратын композиторы, болмаса жаңағы өлең жазатын ақыны болса, бір ауыздан жақсы дүниелер жасауға болады. Жақсы. Өздеріңіз студиямызға келгеннен кейін көрермендеріңіз бізге хабарласып, сауалдарын жолдағысы келіп жатыр. Қызылордадан қоңырау шалған көрерменіңіз бар, байланыс желісінде Айнұр. Айнұр, сіз тікелей эфирдесіз. Тыңдап отырмыз, қайырлы таң. Қайырлы таң. Рахмет. Рахмет. Бұл топтың алдын мақсаттар қандай, кейістіре ма, қандай авторлар үшінгізгейді, сұтың бейдейлері, басында олардың ауыстан жеткейді бұрын құлап қолынан келді, мен олардың әріне келді. Рахмет. Рахмет, Айнұр. Рахмет сізге. Осы сізген жәңгер болып жүрген. Енді әрине, бірінші мақсат бейнебайым ғой. Бейнебайымды әрінге түсіре салмаймыз ғой, соң қазір ойлан үстіндеміз. Үміттерін сақтаймыз деген ойдамыз. Биыл бізге 10 жылдық. Биыл ма? 2019-ды? Иә, 10 жылдық деп есептеледі. 10 жылдық деп есептеліп отыр. Соны енді балалар жоспар бар, атап өту деген. Бұйырса, республика сарайында деп жоспар құрып отырық. Алдағы уақытқа қойып қойдық оны. Мақсаттарыңыз жақсы екен. Гастрольге шығу, республика сарайында концерт беру. Есеп беру концертіміз. Жалпы гастрольді қай өңірлерден бастама қойларыңыз бар? Біз топ алдында тарайтын кездерде 2013-терде біз көбіне мына батыс жаққа көп баратынбыз. Ақтау, Атырау, шығыс өңірден Тарбағатай, Өскемен сол жақтар көп бардық, орталықтарға да бардық. Енді Құдай қаласа енді әзірге енді барлық ауыл аймақтарға барып шықтық деген ойдамыз. Өйткені сәттілік тілейміз. Рахмет. Жаңа ғана Маржан хит әндер туралы айтып қалдың ғой? Иә, хит әндердің сөзі ақсап жатады дедің, иә? Ал жалпы хит табу әншілер үшін қиынның қиыны деп жатады. Иә. Нағыз хит қандай болады ол? Сіздердің түсініктеріңізде. Хит деген көңілден шыққан ол хит деп ойлаймын, мысалға. Халық айтып жүрсе, қосылып жүрсе. Бірақ енді қазір заманда байқасаңыздар, бәрі қалжың ән, шоу, сондай халыққа бір керек болып тұрған секілді. Біздің мысалы 10 жыл бұрын құрылған кездегі қандай кез? Ол кезде махаббат, нағыз сондай күшті салмақты әндер шығады. Енді хитті таппайсыз, хит өзі. Қазір опмай опмай болып кетті ғой былай қарағанда. Қазір хитті таппайсыз. Сіздерден сол бағытқа. Енді ондай бағытқа кетеміз деп айта алмаймыз. Біздікінің сіздер білесіздер, лирика бізде. Бірақ әзіл қалжың әннің бірі Даниярдың жеке шығармашылығында болды. Wi-Fi туралы ән көпшілікке таныс. Қалай еді әуені? Қазір барлық жерде Wi-Fi деп келеді. Енді Даниярдың бір ән шығарсын көреміз енді орнын. Бірақ ойда бар, бірақ енді жаңағындай деп айта алмаймыз да. Енді сапалы әндер көп шығару керек қой. Өйткені ғұмыр ұзақ әндер жазсақ, неге ол халық арасында хит болмасқа деп ойлаймын. Өз ойым, өз пікірім. Өйткені жаман әндер жерде қалмайды. Құдай қаласа өзіміздің студиямыз бар, жақсы әндер шығады деген үміттеміз бар. Енді алғашқыда топ құрылған кезде Жебе деп атын кім қойды? Жебе деп бізді ең бірінші Алматыға үлкен өнер ордасын жетелеген бізді Мейрамбек Тесбаев ағамыз негізінде. Сол кісінің етегіне жармасып, аға деп телефонына звондап қалмай, кейінеген Алматыға кетіп қалғаннан кейін екі айдан кейін звондап, інішектер келіңдер Алматыға деп шақырған. Біз сенбей. Иә, сол кезде үлкен бір ағаларымызбен таныстырып, жаңадан сөйтіп өнер ордасына қосып берген кісі бәйгеге. Кейінеген енді өзіміздің Құдайбек Мұхаммед Серікұлы ағамызбен жолықтық 2008 жылдары. Сол кісінің қарамағында жұмыс істеп, сол кісімен жұмыс жасадық.
Әлде жұмыс істеп келе жатырсыз. Он жыл челлендждері Мен сұхбат алған кездеріңіз есімізде? Есімізде, мен есімде. Есімде Таңшолпан. Жебе тобы жаңадан құрылып жатқан кезде. Ол кезде енді жаспыз ғой, өнерге деген кәдімгі құлшыныс, осыны телеарналарға шығу деген кәдімгі біздің арманымыз болған кезде. Енді қазіргі енді көріп те білдік те әрине, бірақ енді қатты өнерге күш салмасақ та, бірақ оң солды кішкене білеміз. Мақсатымыз жақсы ән жазып, құдай қаласа халыққа деген дұрыс әндерді насихаттасақ деген ойдамыз. Таңғы уақыттарыңызды бөліп, бізге келгендеріңізге рахмет. Уақыт бітті қалды ма? Сұхбатқа берілген уақыт осы сандығы мәресіне жетті. Бізді шақырды. Иә, қадірлі көрермендер, тағы бір рет таныстырып өтейік. Жебе тобы бүгін студияда қонақта Аян Ташмағанбетов, Данияр Жақсылықов және Ізбасар Көпбергенов. Енді көрермендерге берген уәдеміз бойынша мұңлы қыз әнін орындап берсеңіздер, біз студияның Маржан екеміз босатайық, иә, бағдарламаны аяқтаймыз. Осы тұстан құрметті көрермен қауым, бүгінгі күндеріңіз басталған, жаңа апталарыңыз сәтті ойдағыдай болсын. Иә, еліміз аман, жұртымыз тыныш болғай. Ал енді мұңлы қыз әні Жебе тобының орындауында, құрметті көрермен, қабыл алыңыздар. Жебе тобы Таңшолпанда. Жүрегімде қостай жаралы, сағыныштың астығалауы.